Балаларға базарлық Алматыда аз қамтылған және көп балалы отбасынан шыққан 400 оқушы мен мүмкіндігі шектеулі 300 балаға тегін демалыс ұйымдастырылды. Олар Алматының туристік орындарына саяхат жасады. Ойқарағай таулы курортына және Тұңғыш президент атындағы саябаққа барып демалуға мүмкіндік алды. Жоба 2022 жылы қолға алынған. Жоба қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы, сонымен бірге үкіметтік емес ұйымдардың қолдауымен жүзеге асып отыр. Алматы қалалық туризм басқармасы мұндай әлеуметтік жобаларды ұйымдастыруға басымдық беріп келеді. Мақсат еліміздің туризм саласын өркендету.